Селям алейкум, достылар! Аджайып ана тіліміздің ретпек нерақлы әдебиятымыздың өгірінмеге девам етеміз. Бүгінге дәрсіміздің мемзусы Замир Мана Джейттен Хүсетлері Қадыр Велиев китапның монологы Дәрсіміздің эпиграфы «Эдебиат бүлгі ве әдеп чоқрағы Аталар сөзі Балалар, бүгін біз сізнен Замир сөз чештіні өгіреніп башлай жақмыз. Замирлерінің чештілері Ве оларының құсусетлерімен таныш олачақмыз. Дерсімізде құланылачақ сөзлеріні қайт етейік. Замир, құсусет. Сайқылы тәліпелер, замир деген сөз чештінің әң әсас құсусеті шындаки о дегер адылап сөз чештілері еріне құланылыр. Шыны үшінде о бір түрлі дегіл чешіт-чешіттір. Замир сөз шештілері еріне құланылғаны үшін, ісім еріне құланылыр. Меселі, Базирьян алимны танымаған бе оны әвіне алып барған. Сыфат яда зар еріне раскелер. О күн, бұ күн, арадан аман-аман үш ай кечті. Оғлының қашлары насыл әді. Мұстафаның әсінде ең замирлерні белгілеген сөз чешлеріден бірден айырма қиын ола Бұ алда сіз замерге суаль бергеніңізден ғайры да о мана ташыма кебі суальге жевап тапыныз. Демек, сөз белі бір мана ташыса о адла сөз чешіне айыт олғаны кө'реміз Ақсалда замер олыр. олар бұ bu дилявернің Сашлары да оныңкіне бензейлер. Қашлары, бұлақлары, әпісі. Белки оныңкі кебі дегілдір. Шын дейсе, бір қач вазифе япайық. Жүмлелеріні оқыныз, зайнерлеріні тапыныз. Бірінші жүмле. Мұдіріміз әдебият ақшамларында, чешет байрамларда бізге өзлеріміз язған шиырлеріні оқыттыра еді. Нусрет аға ер сүре, ағач, көмір, бүчен, көбіре ташы. О, ағыр табиатлы, тыштан баққанда сер чырайлы көрінсе де, яқшы адам. Абілтар аға бүтін күн дағда болынды. О, көйге кіргенде күнеш енді құртлу қырларының артында қонған әді. Әндесе, жабапларыңызны бақамыз. Азырсыңыз ма? Бірінші жүмледі бізлерге өзлеріміз замері рас келді. Екінші жүмледі о, үшінші жүмледі де о замері. Машалах, мен білесем, епіңіз бұл замерлеріні таптыңыз. Невбетті кі вазифе, нөмінеге ісасланып, замерлерінен жүмлелер тізіп языңыз. Жүмлелеріні достыңыз, ұрба, яда бір де бір азбар айвана қында тызыңыз. Бөлен Бұл менің яңы кітабым. Оның жылты қаверенкі. Сайфелерінің әпісінде ренкілі ресімлер бар. Видеоны тоқтатып, бұл вазифені япыңыз. Меселі, мен бойле жүмелер тұздым. Мен сізге достымны аңлатмаға істейм. Менім достымның ады Анифе. О, егірім ұч яшымда, вешімді Алманиядакі күчіп бір көйдей яшай. Анифемір маркетолог олып чалыша, ве өз ішіні бегене. Оның сачлары күмрал, яғни менің кілеріне бенземей. О, менің әң яқшы достымдыр. Балар ясыз оқымаға севесіміз ма? Келіңіз Қадыр Велиевнің китатының монологы шиырны берабер оқиық. Лякин башта шерде раскежек яңы сөзлеріні ве ибарелеріні огреммек. Бұл ұрсын, айдын ел, дағлар ашмақ, идрақ, кәйнат, садық дост, саф юрек, сияре, ашмақ, Сілде дестан олғырсын. Оқыркен мүляза. Әндесе китапның монологы шиеріні діңленіз. Мен ке бұсадық достыны чырақ яқып тапмасын. Сөзлерімні діңлесең қата ішлер япмазсын. Саф юрекінен қонышсаң, көзлеріңні ачарым. Бүтін омұр еолыңа алтын нұрлар сачарым. Алтын, элмас ердедір, Ақыл, идрақ мендедір. Оқып дағылар ашарсын, Халқ қалбінде яшарсын. Кәйнат, сиярелер бағрына да ұчарсын, Ана-ватын тақтына айдын еоллар ашарсын. Еді қат қоқ әмьерінің анақтарын бұлырсын. менен бағны үзмесең, де дестан олырсын. Әнді әсе шиырның өзерінде біраз чалышайық. Бірінші сұал. Шиырның баш мемзусыны аңлатқан сатырны тапыңыз. Инсан китапларыны кележекте сияғытлар япмақ, чешіт мемлекетлерде бұлынмақ үчін оқуй. Б. Китап оқыған инсан бүлгісіні арттыра, бұл бүлгейсі оңа әм оқуда, әм аятта керек олачақ. Ж, дүнияда тек чоқ китап бар олар бірі бірінден мерақлыдыр әлбетте балалар китап оқыған инсан білгісіні арттыра бұл білге ісе оңа М оқуда М аятта керек болачақ яғни доғры жавап б муәллиф шиырны кімнің адымдан язған а талиби адымдан б Ожа адымдан ж Китап адында. Бетте, мөліф жеріні китап адындаң язған. Машалық сүге. Ашағыдаки сөзлеріні жерчікте тапыңыз, оларына манадаш сөзлер сұрасыны түзіңіз. Ақыңызда қалдырыңыз. Садық, сағы, ақыл, халқ. Азырсыңыз ма? Жевабы. Садық – вефадар, ваджіп, саф, пақ, темас демектір. Ақыл – зейін, халқ – милет, жемат – эл. Не қадар бауыр. Бұл әлікнен дерсіміз соңына келеді. Бүгін біз замер меузысына ұғыренмеге башладық. Ақыңызда шыны тұтыңыз, замер деген сөз чештінің әң әсас қысусиеті шында ке, о дигер адла сөз чешітлері еріне қолланылар. Шыну үшін о оның аляметлері, грамматик сөзетлері бұр түрлі дегіл, чешіп чешіптір. Қадыр Велиевнің китапның монологы шиырымен таныш олдық. Китап қиметлі, ойчысыз олған екене малюмат жерянадыр. Китап инсанны фикер етмеге, мұляза етмеге огретек ечкі дүниясыны енкішап еттірмеге ярдым ете. Яңи технологиялар бейді олса да, әр бір адамның әвіндекі рафларында китап бардыр. Дерсіміз соңына келді. Келеджік дерслерде көрішмек ниетінен сағылық нен қалымыз. Көрішкен жығалар!